Оқушылар, бүгінгі әдебиет сабағының жаңа тақырыбы «Бұлбұл мен тоқылдақ». Авторы Шуна Смаханұлы. Біздің қарлығаш Зура Мейірханова. Олай болса, оқушылар, күннің жадымен бүгінгі тақырыпты дәптерімізге жазамыз. Жұмбақтарды шешіп алайық. Орманда жоғары ағашқа қонады, тұмсығын балға етіп, тоқ-тоқ соғады. Балалар, бұл жұмбақтың жауабы не екен? Кім табады? Жарайсыңдар балалар. Әрине, бұл жұмбақтың жауабы тоқылдақ екен. Орманда сайрайды, сайраудан талмайды. Балалар, бұл жұмбақтың жауабы не екен? Кім табады? Я, балалар, дұрыс айтасыңдар. Бұл жұмбақтың жауабы бұлбұл құсы екен. Олай болса, балалар, бүгінгі біздің жаңа тақырыбымыз табиғатым құстарменен көрікті. Балалар, мен сендерге бұлбұл мен тоқылдақтың мысалын оқып берейін. Тыңдаймыз. Бұлбұл мен тоқылдақ. Бұлбұл келіп бұлқынды, тоқылдақты жұлқыды. Күндізде тоқ-тоқ. Ойпырмай, өзің бір жан екенсің, жақ жоқ. Сенің тоқылыңнан орман жаңғырығып, таңертең тұрамыз, басымыз мәңгіріп. Сонда тоқылдақ күлді де сақылдап, көрсетті оған бір құртты, тұмсығымен шоқып ап. Бұлбұлмын дейсің, дымды білмейсің, кезің келді сыналар. Мен болмасам мыналар, жоқ қылмай ма орманыңды, көререм сонда әнге салғаныңды. Құрт жеген соң гүліңді, жұрт не қылсын үніңді. Олай болса, балалар, келесі тыңдайтын мәтіндерін қарлығаш туралы болмақ. Біздің қарлығаш. Біздің пәтер 3-ші қабатта. Осымен 3-ші жыл. Бізді дос көріп, қарлығаш ұя салып жүр. Ұясы пәтерге кіреберіс есіктің маңдайшасындағы электр шамының үстінде. Ол ұясына кіруін кірсе де, далаға шыға алмай, баспалдақтың жоғары жағында сусылдап ұшатын. Біз 3-ші қабаттың терезесін ашып қойдық. Енді қарлығаш ұясына ашық терезе арқылы қатынайтын болды. Есік алды саңғырықпен қаншама болғанса да, Есімбек пен Маржан еш ренжіместен, күнделікті тазалаудан жалыққан емес. Бір күні өте нәзік дауыс шиқ-шиқ етеді. Сарауыз балапандардың дауысы ғой. Дамылсыз тамақ тасыған анасын көріп мәз-мейрам. Біз де мәзбіз.